Сәлеметсіздер ме, достар? Мен үшін 90 мың деген ол өте үлкен цифра. Қуанышымда шек жоқ. Давайте мен өзім мына ужинда шай ішіп отырмын да. Сол шай ішіп сіздермен былай сөйлесіп, сізде мені ерінбей қарасаңыз, мен алғысым шексіз болады. 90 мың ол мен үшін өте үлкен цифра. Ол 90 мың деген ол мен үшін, мен маған тілек тілеп жіберсеңіздер өте қуанышты болармын. Оразәлі деген жазылушым бар. Бірінші жазылушыға тоқталайық, және көп мені жазылушым білетіндерім, және Нұрсұлтан Қажмағанбет те кәдімгі личка жазып анағыдай мені бағалайды екен, кәдімгі көмек сұра менен деп таңғалып қалдым. Екіншісі, мен Атырауда кет келген жерде жүрсем, балалар мені таниды екен, мен соған да қуанып кеттім. Менімен амандасып, мен өзім футбол ойнағанда Нұрсаяда сонда мені танып жатыр. Мен сонда қуанып кеттім, мені таниды екен ғой деп кәдімгі бір жағынан ұяламын. Менімен амандасып, сіз біліп жүремін деген админсіз ғой деп, иә деп, бірақ бір жағынан ұялып қаламын да, бір жағынан сөйлескім келеді. Яғни мен түсінбей жатамын, сондықтан өздеріңіз ашық сөйлессеңіздер жақсы болушы еді. Сол тағым бар, және жазушылар көп, айтпай кетіп жатсам ренжімеңіздер, аттарымды көбісін білемін. 90 мың ол мен үшін өте көп. Мені күн сайын 7000 адам қарайды екен, яғни мен 7000 адамға көмектеседі екен, бұл өте тағы да қуанышты жаңалық. 7000 адам, ойлап қараңыздар, өте көп. Мен 7000 адамға көмектесемін, қалай, қайда деген сұрақ, мен тағы да қуанып отырмын. Сондықтан, достар, мен жылағым келіп отыр. Неге десем, 90 мың ол мен үшін өте көп. Мен жарыспаймын, мен подписчик саны көп болса екен деп, жоқ. Мен YouTube-та бір теңге де таппаймын, жоқ. Мен, достар, шын айтайын, бір теңге де таппаймын. Тек қана, яғни мен не білем, соны мен көмектескім келіп отыр. Яғни, мысалы, кивиге ақша қалай салады деген сұрақ көбісі біле бермейді. Мен видеомды қарап, YouTube-тан қарай салып, мені сала салады. Мысалы, оңай сұраққа қарап отырсаңыздар, оңай сұраққа жауабым. Сондықтан, сол, яғни 90 мың ол мен үшін көп, көп, және мен 90 мыңға жетем деп те ойлаған жоқпын. Мен каналымды 2013 жылы аштым, 13, 14, 15, 16, 17. Енді, я, 4 жылда 90 мың көбіруге аз болар, бірақ мен үшін аз, себебі мен қайта айтамын, мен YouTube-та мен бір теңге де таппаймын, мен просто хоббиім, халық бірдеме берсінші, мен бірдеме шығардым, мен бірдеме өйтейінші деген сияқты. Сондықтан, маған, мен орнымда болса, біреу тастап кетер мүмкін, себебі мен, себебі біреулер енді жұмыс жасайды не деген сияқты, біреулер ақша үшін дейді, менде ондай жоқ. Сондықтан сондай, менде комментарияға да кейбіреу бір екі адам жазады таңдай, сенен біреу асып кетті, мен қазақ бір канал асып кетті дейді, мен наоборот қуанатын болдым соңғы уақыт. Я, мен екі жыл бұрын қызғанышпен қарадым, неге мен емес, неге мен озбау керекпін деген сияқты. Бұл жерде мен керісінше қуанышпен қарайтын болдым. Қазір шын айтсам, мен ана озып кетті ме, қуанып кетемін. Бірақ қазақ YouTube дамып жатыр деген сөз ғой, бауырлар. Неге мен бәрін, мен 2-3 жылдай қазақ аудиториясында мен бірінші орында тұрдым, я, подписчик жағынан. Одан кейін пазл, басқа каналдар озып жатыр. Содан кейін мен біртүрлі қызғаныш сезіммен қарадым, мен неге мені қалып қойдым деген сияқты. Уақыт өте келе мен пазлмен араласып кеткеннен кейін мен түсіндім, қазақ YouTube-ын біз дамытуымыз керек. Міне, қазақ YouTube дамығаннан кейін ол қазақ тілі дамиды, яғни қазақ аудитория интерес болып бастайды. Мысалы қараңыздаршы, мысалы топ 10 секретов топ 10 секретов море. Оның қазақшасы жоқ. Мысалы, қазақшасы жоқ. Амал жоқ, орысша қарауға тура келеді, рас па? Біз орысша қараймыз.
орысша, орыс тілі қайтып бізге сіңіп бастайды. Түсіндіңіздер ме? Ал егер тынық ма, мұхиттың оң құпиясы десеңіз, яғни сіз қазақша видео шығады, YouTube міндетті түрде қазақшасын шығарады, егер ол қазақша жазса. Тіпті орысша жазса, қазақша шығарып береді. YouTube ол ақылды поиск, ақылды болып бадыр. Яғни умный поиск. Сондықтан қазақ каналдар дамығаннан кейін қазақ тілі де дамиды. Міне ең басты. Сондықтан мен ешқашан ешқай жерде қазақ каналдары менен озып кетіп жатса, мен қуанам. Қарап канал. Тіпті личкасына жазып жіберемін, жарайсың деп міне. Тіпті Ави Адикус менен. Міне, көп бастаған жоқ, YouTube-қа келді менен. Біршама артта қалып қойдым мен. Ави Адикустың каналы 2001 біледі. Мен қызғанған жоқ, мен керісінше оған личкасына жарып, жазып бауырым, құтты болсын, мән берме деген сияқты. Мен кейде Ави Адикусты аяп кетемін, себебі оған пікір жазып атады да, ауыр пікірлер. Мен өз басым кейбір ауыр пікірлерді кейбір уақыттарда мен сондаймын, мынандай бір уақыттарда сол бір какой-то элементарный жаңа жазған пікірде ана хейтер, яғни маған мен жамандаған жап жаңа жазғандар көтере алмай қалған, білмеймін екен. Ол мына бір жыл екі жыл болған видеоларға мені жамандап кетсе білмеймін, біртүрлі мән бермей қараймын. Жаңа видеома жамандап кетсе мен біртүрлі қарамаймын. Сондықтан сол достар, 90 мыңға жету маған оңай болған жоқ. Өте YouTube ол өте оңай емес зат. Жалпы видео салып оны енді мен көбіне монтаждамаймын. Оның себеп бір ғана себеп, мен ерінемін, мен монтаждауға ерінемін. Сол енді менде неге просмотр аз деген сұрақ туындауы мүмкін. 90 мың подписчик просмотр, мынақ просмотр. Ол біріншіден үлкен себеп, ол мысалы қараңыз, Facebook-те қалай пост, қалай группа ашады. Адамдар қызық емес Facebook-те, жоқ ол маған неге қызық ол Facebook деген сияқты. Ал Facebook-те группа маған неге қызық деген сияқты. Мысалы, таргетированная реклама. Таргетированная реклама маған не керек, ол вообще не ол, мен қарамаймын оны деген сияқты. Көрдіңіз бе? Яғни менің видеоларым сондай көбісі білім. Сондықтан ал развлекательный сфераларда просмотр көп болады. Сол. Яғни бірінші себеп сол. Екінші, үшінші себеп кете беретін болар, бірақ мен білмеймін себептер екен, бірақ мен бір жақсы мойымаймын. Яғни менде просмотр аз, подписчик көп деген мойымаймын. Сондықтан сондай. Мен неге мойымаймын? Үлкен YouTube менің өмірімді вообще өзгертіп кетті. Мысалы мен Алматыда бір адам танымаймын. Бір адам танымаймын. Я, мен таныған адамдарым бар, бірақ олар мені танымай кетті. Мен звандаймын, олар я кейінге қалдырып, мен түсіндім. Адамдар өзгеріп кетті, мен олар жамандамаймын. Жай ғана өзгеріп кетті. Мен келдім Алматыға қалайсың дегенде, бірақ мен үш керемет адамды таптым. Үш керемет адам. Ол пазл каналы. Міне осы үш пазл каналына ризамын. Кәдімгі қастарында жүрдім, мен рахаттанамын өз өзімді. Міне, ол ненің арқасы? YouTube-тың арқасы. Пазл каналдар өте керемет бауырлар. Таңғалам мен оларды. Алмас, Әділ және Али осы үш бауырым. Мен Алматыға келсем, бірінші мен соларға звандаймын. Али, Әділ, Алмас, мен келдім. Олар мен күтіп алуға да дайын. Менде группада да өмірімді өзгертті. Дәулет Абибулаев деген админ бар. Мен өте қатты сыйлайды. Соншалықты сыйлағаны, мен Атыраудың достарым ондай емес. Мен ол балаға қазір Қызылордан өтіп барам десем, ол күтіп тұрады кәдімгі. Ол ВКонтакте группаның админдері, Дәулет деген бауырым, ол менің каналымды қарамайды көп. Бір керек-керектілерін қарайды, ал былай кәдімгі қарамайды. Қызық-қызық нәрселер болды, 90 мыңға дейін боларды. Каналымды Toyota Camry-ға ауыстырасың ба деген кездер болды. Я, мен ақмақ болармын, бірақ мен Toyota Camry-ға ауыстырмай қалдым өз каналымды. Білмеймін екен Toyota Camry-ға. Бірақ өтірік алдамай қойын, мүмкін қазір мен ауыстырар едім.
білмеймін, себебі қазір енді нарық заманы, ақша керек дегеннен кейін ондай ақша, яғни ондай машинаға ауыстырам, бірақ мен шынымды айтсам, мен біршама ақшалар ұсынды, мен оларға ешқайсынан сатқан жоқпын, себебі сіздерді қимадым, яғни канал, ол алатта каналдың түгел видеосын өшіріп тастайды да болды. Мынақ видео, мың видео, мынақ демей, мың видео өте көп. Ютуб соншалықты тағы да мені бір 90 мыңға дейін өзгерткенім, бір класстастарым мені, мен әртүрлі қалалар барым Қазақстанның, мана яғни Тараз, Талдықорған, барлық қалалар бар шығар, 3-4 қалаға барған жоқпын, бірақ иншаллах барамын. Соның ішінде Қостанай жақты айтпай қойын, бірақ Қостанай, Павлодар, Семей, Өскемен, 4 қалаға барған жоқпын. 5 қала, Жезқазған бар, Теміртау бар, 6 қала барамын деп ойлаймын, иншаллах сондай план саламын, жоспарлаймын. Осы қалалар көп, қалалар бар шыққаннан кейін кластарымыз звондайды маған, асеке сен дейтін осы қалалар бардың ғой, қалай екен мына қала, қалай екен деп мен қуанып кетемін. Олар қалай біледі? Мен оларға айтып жүрген жоқпын ба звондап, мен мына қалаға бардым, ана қалаға бардым деп? Маған не керек, ол біртүрлі мақтаныш болып кетеді. Бірақ олар мына канал арқылы қарап тұр ғой. Яғни мен әр қалаға барғаннан кейін неге таңғалдым, соны видео қылдырып шығарамын. Және мен өмірімнің көп нәрсесін видеомен түсіріп жүрмін. Яғни ит болды чихуахуа деген, бірақ ол той терері болып шықты, содан кейін оның видеосын шығардым, просмотр өте көп, лайк саны өте көп. Электросамокат алдым, оның да просмотры көп, халық саны көп, қазақ бауырлар мені қолдап кәдімгі лайк дейтін өте көп. Мен түсіндім, лайк өте көп. Ютуб мені өте жақсы өзгертті. Мені Атыраудан танып кәдімгімен фотоға түскеннен кейін вообще ұялып қалдым. Мен қарапайым адаммын ғой, менде мен тау қарапайымдылығым, что мен ешқандай, мен 60 зарплатам 60-70-80 ғой менікі. Жұлдыздар мысалы миллионерлер ғой, көп жұлдыздар. Менімен келіп амандасып, менімен фотоға түскен вообще қуанып кеттім. Сондықтан достар, етіп ұялтпаңыздаршы, бірақ сөйлесуге фотоға түскен дайын, бірақ біртүрлі екен. Сол ютуб мені көп, өмірімді өте өзгертті. Мен халық бағалағаннан кейін мен көп ізденісте болып бастадым, яғни көп ізденісте болдым. Тағы қандай өзгерістер? Туысқандарым мені кәдімгі ютубтан сүзбей қарайды екен, қуанып кеттім. Туысқандар мені қарайды, мен бір туысқанға айтқан жоқпын мен каналым бар деп. Мен даусым арқылы біліп қалады, баяғы бір 10 жыл 5 жыл көрмеген адамдар, сен ютубта жүрсің, мен сенің даусың екенін білемін дейді деген жаттап алған. Мен өзім тағы да қуанып кеттім достар, мен өте қуанамын, өте қуанамын. Сіздер мені қолдап жүрсеңіздер, мен де ары қарай көтерілемін иншаллах. Көп нәрсе айтқым келеді, көп нәрсе. Лайв видео шығарамын ойлаған жоқпын. Мен қызық болды, 90 мың екен. Мен санамаймын подписчиктерді. Ютубқа кірдім, өз видеомды қарап жатырдым, астында 90 тысяч подписчиков дейді, а мен көзім 80-ге үйреніп қалған. 86 болды, содан кейін үйреніп, мен білмеппін. 90 тысяч подписчиков дегеннен кейін ол болмайды ғой. 90 мың дейтін өте көру, 90 мың дейтін подписчиктер. Күтеді ондай видеоларды. Сіздерден енді көмек сұрауға тура келіп тұр. Ол сіздерге қиын емес болар деп ойлаймын. Ол не көмек десеңіздер, жай ғана біліп жүремін, WhatsApp, Telegram. Telegram көп жоқ бар енді. WhatsApp-та таратып жүрсеңіз, яғни осы подписаться етсе, мен видеоларын қарап жүрсе, ол маған бір стимул болады. Менің бір видеомда 5-6 мың көру саны болса, өте қуанамын. Аша кетіп тұрсыз, 90 мың подписчик ол деген көп әңгімелер айтып жатыр, тіпті мен бетіме айтып жатқандар бар. 90 мың сені кім саған жазылады деген адамдар да бар ол айтқан. Әрине ол мен үшін қатты тиіп кетті, бірақ сонда да мен айттым, мені көреді, бағалайтындар өте көп.
көшеде жүріп мені фотоға түскеннен кейін менде кәдімгі мотивация болып кетті. Болады, әр жұмыс жасағанда сен әлсірей бастайсың, бәрін тастап кеткің келеді, бірақ YouTube Аллам бұйрығы ма, мен кете алмаймын. Сол достар, бір ғана көмектеріңіз мені бар ВКонтактеге, WhatsApp-қа және басқа да әлеуметтік желілерге менің видеомды тарату, яғни бұл видео емес, менің каналымды дамытуға көмектесу. Сіздерді қатты жақсы көремін, сіздерді қатты бағалаймын. 90 мыңның әр жазылушысына мен үлкен рахмет айтамын. 15 минут соңына дейін қарап шыққандарыңыз үшін тағы да алғыс айтамын. Сіздермен болған Асан Естаев, біліп жүремінің админі осы каналдың, жалғыз админі, ешқандай корпорация, компания емеспін. Жалғыз өзіммін. Рахмет сіздерге.